мектеп есігін айқара ашты. Алатау ауданының Томирис ықшам ауданында бой көтерген жаңа 205-ші мектеп қаладағы көлемі жағынан ең үлкен ғимарат болып саналады. Басты ерекшелігі сыныптар соңғы үлгідегі жабдықтармен қамтылған, екі спорт залы, заманауи үлгідегі асхана, кітапхана мен коворкинг аймақтар және ойын алаңдары бар. Алғашқы қоңырау соғылған білім мекемесіне бүгін 1400 оқушы қабылданды. Мектептің ашылу құрметіне келген демеушілер шетелден алдырған екі автобусты сыйға тартты. Енді арнайы көлік алыстан қатынайтын оқушыларда тегін таситын болады. Сыныпта 24 қана бала отырады, одан артық бала отырмайды. Сондайға есептелгенше, 40-30 бала отырмасынды. Өте тамаша, ыңғайлы, жаңағы берілген жиһаздардың бәрі өте жоғарғы сапада, балалардың денсаулығына, балалардың денесіне жарақат келтірмейтіндей қылып өте сапалы жасалған. 5-ші қыркүйекке дейін одан да көп бала қабылдаймыз деген үміттеміз, сенеміз. Балаларымыз өссін, өнсін. Осы Алатау ауданының балаларына біз әкімдік атынан, әкімнің атынан жетістіктер тілейміз. Білімді, ізденімпаз балалардың өсіп өнуіне тілектеспіз. Балаларымыз осы мерекесі құтты болсын. Алатау ауданының атын шығаратын, Қазақстанның атын шығаратын балаларымыз көп болсын.